Алапкелерің келген шығар. Алақай! Сәлем балақайлар, күтпедіңдер ме? Охо! Айтпақшы, мен құралақан келген жоқпын. Алыңдар. Мәс саған, жасыл доп! Тіп! Жаңа қуыршақ! Көп рахмет, Алапке! Бекер жұмыс істеп жүрген жоқпын ғой. Бауырларымды қуандып тұру керек. Айтпақшы аға, жала қалғанша қарызға ақша бере тұрасың ба? Алия, ақшаңды ақылмен жұмсап үйренуің керек. Я, рахмет. Тамаша, пиццаға тапсырыс береміз. Алақай, пицца! Алапке, сен кім болып жұмыс істейсің? Оқудан бос кезде кофеханада істеймін. Алапке, сен қандай мамандықты оқып жатырсың? Туризм менеджері мамандығында. Сонда кім боласың? Турист болам. Мұны қалай істейсің? Сондай қызық, менде бұған дейін пираттар жайлы кітап болмаған. Иә, бұл кітапты сүйіп оқитын едім. Тіпті әке-шешелерің танысқан кезде де өзіммен бірге болған. Не? Сен әке-шешеміздің қалай танысқанын көрдің бе? Айтып берші. Олардың қалай танысқанын айтып берші. Айтып берші, өтінем. Жарайды. Күндердің күнінде Алтай екеуміз Астанаға жол тарттық. Купеміздің терезесінен көз жеткісіз, шексіз, шетсіз дала ғана көрініп, еш қауіп төнбеген. Нет, пойыз аяқ астынан тоқтай қалды. Мен терезеге қарап, кенеттен біреуді байқап қалдым. Мамамды ма? Одан да керемет, бауырсақ көрдім. Бауырсақ? Иә, станциядағы дүкеннен бауырсақ сатып алдық. Бірақ сосын папаларың да көріп қалды. Маманы ма? Жоқ, шай. Бауырсақпен бірге шейік деп шай алдық. Дым қызық емес хикая екен. Әрі қарай тыңдасаңдаршы, купемізге қайтып келе жатыр едік. Папаларың перронда жүгіріп келе жатқан біреудің сұлбасын байқап қалды. Ол мамам еді. Иә! Ол шабаданын көтеріп, тамбурға қарай жүгіріп келе жатты. Бірақ кеш қалды, пойыз қозғала бастады. Жоқ! Папаларың дүрлігіп кетті. Алия, бірдеңе істеуіміз керек. Көзіне қарап, бірден аңғардым. Сол кезде мамаларыңды мен ғана құтқара алатынымды түсіндім. Сөйтіп не істедің? Бірден пойыздың бас вагонына жүгіре жөнелдім. Бірақ есікті ашсам, іште ешкім жоқ екен. Машинист дәретханаға кіріп кетті. Басқа малым болмады. Пойызды өзім тоқтатуым керек еді. Тоқтата алдың ба? Жоқ. Бауырсақ жеп қолым май болатын. Ал папамыз не істеп жатты? Ол кезде папаларың өліммен арпалысып жатқан. Және мамаларыңның шабаданы мен. Қастарында мен болғаныма шүкір. Әке-шешелеріңді тез ішке кіргізіп. Сен пойыздың екінші басында емес пе едің? Мама мен папамды көтеруге қалай күшің жетті? Иә, мамам шабаданды қайдан алды? Ол кішкентай сөмкелер ғана ұстайды ғой. Сөйтіп, қиындықтың бәрін еңсеріп, бәрі артта қалды деп ойласақ, кенет пойыздың төбесінен оғаш дыбыстар естідік. Әлі аяқталмады ма? Басымызды көтеріп едік, пираттарды көрдік. Бірақ бізде пираттар жоқ қой. Олар қарапайым пираттар емес еді. Олар далада өмір сүріп, Жапандағы жалғыз пойыздарға шабуылдайтын. Сөйтіп біз тұзаққа түстік. Бірақ мамаларың дала пираттарын ұстайтын аңшы болып шықты. Мамаларың екі қарақшыны ойсырата жеңді. Бірақ олардың ішіндегі ең қорқыныштысы, ең қауіптісі капитан Дала Сақал еді. Оның сол көзі жоқ еді. Есесіне тот басқан ілмегі мен ескі қалпағы болатын. Сол мезетте оң көзі де жоқ екенін байқадым. Сонда ол қалай көріп жүрді? Иығында тотығыс отырған. Ол капитанның жеке штурманы болатын. Сол жаққа! Ол мамаларында тығырыққа тіреді. Бірақ ол жалғыз емес. Папам ғой! Папа, қане? Әттең папаларың шайқасуды білмейтін. Сол жаққа! Сол кезде басты құралымды алып шық. Бауырсақ? Оны қайтпексің? Маңызды емес. Себебі оны байқамай құлатып алдым. Сосын әке-шешелерің үйленіп, сендер дүниеге келдіңдер. Бітті. Мәссаған! Мына кітапта дала пираттары жайлы жазылмапты. Бұл өмірімде естіген ең оғаш хикая. Ал маған ұнады. Алапке, тағы бірдеңе айтып берші. Ата-анамыз бауырсақтың арқасында аман қалды дегенге сенбейтін шығарсың. Оларды Алапкеміз құтқарды. Солай ғой, Алапке. Расымен де солай болған. Біз келдік. Жандарым, қалайсың? Папа, мама, шындығында қалай болғанын айтып берші. Шындығында? Дала пираттармен қалай шайқастыңдар? Дала пираттар? Иә, оларды қалай ұстағаның жайлы. Мен не істедім дейсің? Бір-біріңмен қалай танысқандарың жайлы. Енді түсінген сияқтымын. Ой, бұл сағат неше болғанын білесіңдер ме? Жататын уақыт болыпты. Алақай, Хикаялар ұйықтаймыз. кеше аяқталды. Орындарыңа жатыңдар.
Ал шындығында қалай таныстыңдар? Мамаларыңмен бірге бір купеде болдық. Солай таныстық. Немене? Дым қызықсыз хикая екенін біліп ем.